Қазмұнайгаз компаниялар тобының жастары бастамамен шығып, еліміздің жастарына үндеу жариялаймыз. Құрметті жігіттер мен қыздар, еліміздің егемендік алған жылдарында атқарылған жұмыстардың жемісін біз, Қазақстан жастары көріп отырмыз. Біз еліміздің индустриалдық, экономикалық, әлеуметтік және мәдени дамуына үлес қосып отырғанымызды мақтанышпен айта аламыз. Еліміздің үдемелі дамуы бізді әлемде лайықты орнын көрінуге жетелеп келеді. Бастау алғанымыз сол біздің бүгінгідей әл ауқатымыздың көтерілуі нәтижелерде біз ұлттық бірлік, бейбітшілік пен ынтымақ, экономикалық даму және индустрияландыру сақтап қалу әрбір қазақстандықтың өмір сүру сапасын арттыру үшін осы бағытымызды жалғастыруға дайынбыз деп бүкіл жауапкершілікпен мәлімдейміз. Бүгінгі таңда жастардың жан жақты дамуына барлық мүмкіндіктер жасалған. Атап айтқанда оқу, біліктілікті арттыру, жұмысқа орналасу мүмкіндіктері әрбір жас қазақстандықтың халқымыздың әл ауқатын көтеруге бағытталған. Әр алуан бағдарламаларды іске асыруға қолдан кетел көмегін тигізу мүмкіндіктері. Біз егеменді, өскелең елде тұратынымызды мақтан етеміз. Біз өз еліміздің патриоттарымыз және ел тағдыры жастар қолында деп есептейміз. Сондықтан да біз қоғам өмірінде жастардың батыл дауысын естігенін қалаймыз. Біз бүкіл еліміздің жастарын алдағы президент сайлауына белсенді қатысуға шақырамыз. Сен тұрақтылық пен әл ауқатыңды өркендеу мен бейбіт өмірді таңдасаң шетте қалма. Қазақстан Республикасы президентінің сайлауында дауыс бер. Жастар Қазақстан болашағы үшін. Жастар Қазақстан болашағы үшін. Обращаем молодежной группе компании АОНГ «Казмунайгаз». Мы, молодежная группа компании «Казмунайгазы», выходим с инициативой, обращаемся к молодежи нашей страны. Дорогие юноши и девушки, мы, молодежь Казахстана, пожинаем плоды проведенной работы за годы независимости нашей страны. Мы гордимся, что участвуем в индустриальном, экономическом, социальном и культурном развитии. Поступательное развитие страны ведет к нашему достойному месту в мире. Со всей ответственностью заявляем, начатый путь привел нам к сегодняшнему состоянию. И мы готовы продолжать идти в данном направлении ради сохранения национального единства. На сегодня созданы все возможности для самореализации молодежи. Это и возможности обучения, и повышения своей квалификации, и возможности трудоустройства на работу. И возможности оказания посильной помощи каждого молодого казахстанца в реализации различных программ. Мы гордимся тем, что живем в уверенной процветающей стране. Мы патриоты своей страны и считаем, что ее судьба в наших руках, в руках молодежи. Поэтому мы хотим, чтобы голос молодежи в жизни нашего Докса звучал громче и настойчивее. Мы призываем молодежь всей страны принять активное участие в предстоящих президентских выборах. Если ты за стабильность и благосостояние, за мир и процветание, не оставайся в стороне, голосуй на выборах президента Республики Казахстан. Голосуй за свое будущее.